Сіздерді ыстық ықылас қошеметтеріңізбен асаба алаңына шақырамыз. Алатаудай емес, алақандай жүрекке Алатаудай тілегін сіңдіріп келген. Алатаудай деп айттың екеуінде. Алақандай жүректермен Алатаудай тілектерін қатар. По идее, солай, шатасып тұрмасаңыз. Сол ең бірінші. Ол қандай той жүргізіп жатсың сонда? Жігіт той ғой, жігіт той. Жігіттің тойы. Бірінші той үйден шақырасыздар ма сонда? Біз сразу кіргізіп тастадық қой, біз кіргізіп, құдалар бәрін кіргізіп тастадық, біз. Байқамай қалдық. Жоқ, оны ұмытып кеттім қазір. Солай бастаса бірден. Мына не бердім кеше, бірінші құдалар кіргізу керек, одан жастар кіргізу керек. Бар ғой, список. Бізде негізі, Әсеке, көбінесе құдалар бәрі бірге келіп кетеді. Бізде Атырауда солай. Жоқ, Бізде тек қана бізде Атырауда солай да, тек соларды бөлек. Құда бала, құдаша, мына той иесі кіргізеді де, содан кейін барып келінді кіргізеді, Иә. қыз жақта болса. Оны мен байқап жүрмін, Бәр жерде Атырауға барғанда, отбасы Ақтөбеге бар. барғанда. Иә. Бірақ мен мына Шымкентте де кіріп алады, мысалға ше, ол күтіп отырмайды. Бірақ негізі құдаларға мән берілген дұрыс та.